Баршаңызға қайырлы күн. Бүгін сіздермен карамельді пирогтың рецебімен бөлісетін боламын. Ол үшін ең алдымен ыдысымызға ерітілген сары май, жұмыртқа және қантты қосып венчиктің көмегімен араластырып аламыз. Оны қосамыз, одан кейін қамыр қопсытқыш қосып, қолымызбен жұмсақ қамыр илейміз. Дайын болған қамырды целлофанға салып, тоңазытқышқа жарты сағатқа қойып қоямыз. Салмасын дайындаймыз. Ең алдымен ыдысымызға жұмыртқаны жарып аламыз. Одан кейін вареная сгущенка және қаймақты қосып миксерлеп аламыз. Одан кейін формаға қамырды біркелкі етіп, қолымызбен жайып шығамыз. Немесе оқтаумен де жайып алсаңыздар да болады. Одан кейін салмасын қойып, қызып тұрған пеште 30-35 минут пісіріп аламыз. Пирогымыз дайын болды. Одан кейін әбден суытып болғаннан кейін үстіне шоколадты ганаш дайындаймыз. Ол үшін шоколадты ыдысымызға салып, біраз сұйық май құйып, микроволновкада ерітіп аламыз. Шоколадты пирогымыздың үстіне құйып, біркелкі етіп, жағып шығамыз. Мен одан кейін шетіне арахис сеуіп шықтым. Сіздер сепе қойсаңыздар да болады. Осымен пирогымыз дайын. Міндетті түрде жасап көріңіздер, өте дәмді шығады. Барлықтарыңызға ас болсын.